Украинаның орталық сайлау комиссиясы ұсынып отырған деректерге сай, жексенбі күнгі президенттік сайлауда бизнесмен Петр Порошенко озып келеді. Осы кезге дейін өңделген бюллетендерге қарағанда оған халықтың 55%-нан астамы дауыс беріпті. Екінші орында экс-премьер Юлия Тимошенко. Оны тұрғындардың шамамен 13%-дай қолдаған екен. Үшінші орын Олег Ляшкаға бұйырды. Ол дауыстардың 8%-ын жинады. Таяуда Петр Порошенко елдің шығысындағы референдумды және Қырымның Ресейге қосылуын ешқашан мойындамайтын жариялаған-ды. Ол жаңа қызметінде ең алдымен Донбасқа баратынын уәде еткен болатын.